Кешар Гардақтағайын, Арна эфирінде бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары студияда Байболат Бектемірұлы алдымен кезекті аңдатпаға берейік. Мемлекет туризм саласын дамытуға дайын, бірақ кәсіпкерлер лайықты жоба сұнбай жатыр. Аймақ басшысы Айыртау ауданына жасаған сапары барысында белсенділік танытпаған бизнесмендерді сынады. Қаржы саласындағы өзгерістер. Валюта айырбастау үшін енді жеке куәлік көрсету қажет. Жаңашылдық ақпанның бірінен күшіне енбек. Өзгеге үлгі болу қоғамға пайдалы іске, үлес қосу. Облыстық ардагерлер кеңесінің мүшелері жаңа еріктілер қозғалысын құрды. Осы және өзге де жаңалықтарға рет-ретімен тоқталайық. Мемлекет туризм саласын дамытуға, демалыс орындарына инфрақұрылым тартуға дайын. Бірақ бұған істі өркендетеміз деп сендірген кәсіпкерлер әзір болмай шықты. Олар бірде-бір лайықты жоба ұсынбаған. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов Айыртау ауданына жасаған жұмыс сапары барысында бизнесмендердің белсенді еместігін тілге тиек етіп, қатаң сынады. Сондай-ақ өңір жетекшісі Саумал көлде ауыл ел бесігі жобасы аясында тындырылған шаруамен танысты. Келесі бейнематериалға назар аударыңыздар. Алдағы істі бүге шүгесіне дейін талқылау. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов табиғаты шұрайлы Айыртау ауданына осы мақсатпен келіп отыр. Аймақ басшысы төрағалық еткен жиын жоспарлама таныстырылым форматында өтті. Мұнда бизнесмендер өздерінің ірі туристік жобалары, ал билік өкілдері көрсетілетін қолдау, бөлінетін қомақты қаражат жайында әңгіме қозғады. Потенциалы жоғары болғандықтан біраз дамыту үшін мемлекет тарапынан тағы да біраз қаражат бөлінетін болады. 23 шарым миллиард теңгеден аса қаражат бөлінеді. Сондықтан жаңағы тағы да жолымыз, инфрақұрылым қалған салаларға да жаңағы сол аймақтарын жағалауын қалпына келтіру үшін жаңағы сол біраз қаражат бөлінетін болады. Биыл коммуникация тартыла бастайды. Бұл істі міндетті түрде жүргізу қажет. Өйткені Айыртаудағы демалыс базаларының басым көпшілігінде электр генераторлары тұр. Мұндай қондырғыны пайдалану қалтаға біраз салмақ салады. Жылу мен кәріздік жүйе жоқ, ауыз су да тасымалданады. Дегенмен тындырылатын істің арқасында алдағы 5 жылда Шалқар Имантау курорттық аймағы адам танымастай өзгереді. Нәтижесінде 2025-те туристердің саны былтырғыдан 10 есеге артпақ, яғни 600 мың болмақ. Осындай көрсеткішке жету үшін кәсіпкерлерді қарап қалмай, өзекті проблемаларды шешу қажет. Қазіргі күні бос уақыт өткізу орындарының басым көпшілігінде спорт алаңдары жоқ. Шомылу құралдары, құтқару жилеттері қарастырылмаған. Қарапайым велосипедтер де жалға берілмейді. Тамақтану ісінде де қиындықтар бар. Бүгінде демалыс орындарына азық-түлікті туристердің өздері әкелетіндігі жасырын емес. Орындықтар, күркелер, ойын-сауық орындар мен коттедждер. Болашақта мұның барлығы бірыңғай стилде болуы қажет. Атқарылатын шаруа бас аяғына дейін баяндалды, слайдтар да көрсетілді. Бірақ бұл әлі электронды нұсқа. Істің қалай атқарылатындығын уақыт көрсетпек. Облыс әкімі жиында бизнесмендер белсенділігінің төмендігін сынға алды. Құмар Ақсақалов мемлекет көмек көрсетуге дайын, алайда сол қолдауды пайдалануға кәсіпкерлер әзір емес дейді. Бірде-бір лайықты жоба жоқ. Куда будем тянуть инфраструктуру? Вы все время говорили. Инфрақұрылымды жақсарту керек, сонда кәсібімізде дами түседі деп жиі айтасыздар. Енді мен нысандардың қай жерде орналасқандығын, қандай жұмыс жүргізу керектігін білгім келеді. Бір ғана үйді салып қоймай, бірден 100-200 адамға шақтап, лайықты жағдай жасау керек. Бүгін әлеуеті жоғары жобалар жайлы көп айтылуы керек еді. Олай болмады, тек мемлекеттік органдардың іс-әрекеттері туралы хабардар болып отырмын. Тындырылмаған тағы бір шаруа бар. Туристерді тасымалдау мәселесін шешу қажет. Яғни келушілерді вокзалдан табиғаты Норвегия мен Швейцариядан кем түспейтін Шалқар Имантау курорттық аймағына еш қиындықсыз жеткізген жөн. Тағы қиялға ерік беріп, демалыс орындарында ерекше жобаларды қолға алған маңызды. Мысалы, адамдар атқа мінсе, аквапарктерді уақыт өткізсе, велосипед теуіп, жаяу серуендесе, тамаша емес пе? Мұндай тынығу экологияға зиянын тигізбейді, әрі қомақты табыс әкеледі. Оны желкенді спорт дәлелдеді. Осы бір демалыс түрінің арқасында қонақтардың саны артқан. Жазда ғана емес, қыста да меймандарды құшақ жая қарсы алуға болады. Ол үшін нысандар жыл 12 ай жұмыс істеулері қажет. Подумайте еще раз,
Тағы бір ойланыңыздар, мүмкін істі өзгеде жандармен бірлесіп инвестор тартып атқаруға болатын шығар. Біз сіздердің шығындарыңызды барынша азайтамыз. Сонымен қатар ұлттық парк бойынша тексеру жүргізу қажет. Үлестірілген жердің барлығын бақылауға алыңыздар. Жұмыс жүргізілмей, іс дамымай жатса, аумақтарды мемлекет меншігіне қайтарған жөн. Туризм саласын дамыту, тұрғындардың тұрмыс жағдайын жақсарту үшін өткен жылы Айыртау ауданында ауыл ел бесігі жобасы аясында ауқымды жұмыс атқарылды. 2 миллиард теңгеден аса қаржы бағытталып, 18 көше, стадион, аурухана мен 3 білім ошағы жөндеу көрді. Мысалы, Саумалкөл нөмірі 2-ші гимназия мектебінің бассейні араға 25 жыл салып қайта қолданысқа берілді. Жөндеу жұмыстарына 160 миллион теңгедей жұмсалыпты. Қазір мұнда күн сайын сабақ өткізіледі. Бүгінгі күні біздің мектебімізде өте қуанышты жағдай болды. Көптен күткен хаос есігін айқара ашты. Осы хаостың ашылуына көмек берген адамдарға Саумалкөл нөмірі 2-ші гимназия мектебінің оқушыларына алғысымызды білдіреміз. Армандарымыз жүзеге асқанына өте қуаныштымыз. Сонымен қатар, ауыл ел бесігі жобасы аясында Саумалкөлде дене шынықтыру сауықтыру кешені салынып жатыр. Дәл осындай нысандар биыл өңіріміздің тағы 2 ауданында пайда болады. Увеличили финансирование спорта. Биыл дене шынықтыру саласын дамытуға бағытталған қаржы көлемін арттырдық. Футболдан, волейбол мен хоккейден облыс чемпионаттарын өткізіп тұру қажет. Мемлекет қолдауымен бірнеше жыл тұралап тұрған бұрынғы балалар емханасының тамырына қайтадан қан жүгіреді. Бұл нысанда ауқымды жөндеу жұмыстарынан соң өнер мектебі ашылады. Үйірмелерге 3,5 мыңнан аса бала қабылданбақ. Айыртау ауданында Саумалкөл ғана емес, болашағы зор Арықбалық селосы да дамиды. Елді мекенге инвесторлар келіпті. Откорм площадка, Мал бордақылау алаңы ашылады, өсімдік шаруашылығы дамиды, қайта өңдеу кәсіпорны пайда болады. Инвестор қаржы құйып бірталай іс тындыруда, адамдарға жұмыс беруде. Ал мемлекет селоны өркендетуге атсалысады. Жарық, инженерлік желілер тартылады, абаттандыру жүргізіледі. Бір сөзбен айтсақ, әжептәуір шаруа атқарылады. Мұның нәтижесінде бірнеше жылдан соң Арықбалықтың ажары ашылмақ. Байболат Бектемірұлы, Айгерім Мұқашева, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна. Өзгеде жаңалықтарға тоқталамыз. Петропавлда ер адам үйдің 5-ші қабатынан құлап кетті. Оқиға қаңтардың 19-ы жексенбі күні Жуков көшесі 5А мекен жайында болған. 23 жастағы жігіт бірден ауруханаға жеткізілді. Оның бел омыртқасы ауыр жарақаттанған. Күрделі ота жасалды. Жігіттің мұндай қадамға баруға не итермелегені белгісіз. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталу үстінде. Бұл Петропавлда қаңтар айында тіркеліп отырған осымен 2-ші оқиға. Естеріңізге сала кетсек, 2 апта бұрын 20-ші шағын ауданда дәл осы көшеде 67-ші жылғы азамат 9-ші қабаттан секіріп мерт болды. Еріккендердің ермегі. Мағжан Жұмабаев ауданында 3 бірдей жігіт 2 сібір елігін атып алған. Қазір бұл іске қатысты тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Мемлекетке келтірілген шығын көлемі анықталған соң браконьерлерге жаза да белгілі болады. Бұл өңірде жыл басталғалы бері тіркелген заңсыз аң аулаудың 2-ші фактісі. Тәртіп сақшыларының қырағылығы қылмысты әшкере қылды. Үш жігіт мінген ВАЗ автокөлігі Мағжан Жұмабаев ауданындағы Октябрьский ауылының маңынан өтіп бара жатқанда полицейлердің көзіне түскен. Олар машинаның артқы жағында қара түсті дақтарды көріп қалған. Оны байқаған рөлдегі жігіт жылдамдықты арттыра түседі. Қашып құтыла алмады, ақыры қолға түсті. Мағжан Жұмабаев ауданында Нива маркалы автокөлік тоқтатылды. Салонның ішінде 24-28 жастағы 3 адам отырды. Үшеуі де Булаев қаласының тұрғындары. Тексеріс барысында машинаның ішінен 2 сібір елігінің еті табылды. Жануарлардың етінен бөлек 12 калибрлі аңшы мылтығы табылған. Көп ұзамай тәртіп сақшылары елікті атып алған жерді де тапқан. Қазір заңсыз аңшылыққа қатысты тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Тиісті сараптамалар тағайындалған. Осы орайда полиция қызметкерлері 2020 жылдың 11-ші қаңтарынан бастап күшіне енген қылмыстық заңнамадағы өзгерістерге сәйкес заңсыз аң аулау үшін жауапкершілік айтарлықтай күшейтілгенін атап өтті. Сонымен қатар елімізде қаңтардың бірінен бастап тұяқты аңдарды атуға, аулауға тыйым салынған болатын. Ал түлкі, қоян, қарсақ, жанат, тектес, ит пен андаторларды аулауға ақпанның 15-іне дейін рұқсат етілген. Дана Сәлімқызы облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі көмегімен әзірленген.
Ақшайыр бастауды ойласаңыз, жеке куәлікті көрсету керек. Қазақстанның ұлттық банкі валюта алмастыру ережелеріне осындай өзгеріс енгізді. Ол ақпанның бірінен бастап күшіне енбек. Бұған дейін мұндай талап тек 500 мың теңгеден астам соманы айырбастағысы келетіндерге қатысты болады. Жеке куәлікті ұсынуға енді баршасы міндеттелді. Осы және өзге де өзгерістер жайлы әріптесім Саят Ермек баяндайды. Ақпанның бірінен бастап бірде бір пункт сізге жеке куәліксіз валюта айырбастамайды. Бұл кең таралған әлемдік практика және одан еш қорқудың қажеті жоқ дейді ұлттық банктегілер. Егер айырбастағыңыз келетін сома 500 мың теңгеден төмен болатын болса, пункт сіздің аты жөніңіз мен жеке сәйкестендіру нөміріңізді жазып алады. Ал егер сома 500 мың теңгеден артық болған жағдайда, онда жеке деректерден бөлек тағы заңды мекен жайыңызды да көрсету қажет. Бұл жерде енді бәрі өзгеріссіз қалды. Осылайша ұлттық банк көлеңкелі экономикамен тиімді күреспек ниетте. Отандық жекеменшік валюта айырбастау орындарын тағы бір жаңашылдық күтіп тұр. Ақпаннан бастап олар сағат таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін ғана жұмыс істейтін болады. Мұндай шектеу не үшін қажет? Кешкі немесе түнгі уақытта айырбастау пункттер валюталық курсты өзгертіп, жоғарылатып жібермеу үшін осы өзгерістер енгізілуде. Иә, курсты шарықтатып жіберетіндер бар. Ал бұқара мұны көріп, доллар, еуро мен рубль өсіп кетті деп дүрлікпегенде қайтсын. Алайда теміржол вокзалдары, әуежайлар мен шекара бекеттеріндегі ақша айырбастау орындарына бұл шектеудің қатысы жоқ. Олар баяғыша жұмыс тәртібін өздері белгілейді. Аумағы 10 мың шаршы метрден асатын сауда орындарындағы валюта айырбастау пункттері болса, таңғы 9-дан кешкі 10-ға дейін жұмыс істейтін болады. Айта кеткен жөн, ұлттық банк валюта айырбастаушы ұйымдардың жарғылық капиталын да өсіріп отыр. Ағымдағы жылдың 1 сәуірінен бастап Нұр-Сұлтан, Шымкент және Алматы қалаларындағы уәкілетті ұйымдардың айырбастау пункттері үшін жарғылық капитал 100 миллион теңге белгіленген. Осы 1 сәуірден бастап олар осы өзгерістерді енгізіп, жарғылық капиталын көбейту керек 100 миллион теңгеге дейін. Ал 1 шілдеден бастап облыстық маңызы бар қалалардағы айырбастау орындарының шоттарында да кем дегенде 100 миллион теңге жатуы тиіс. Ал аудан орталықтары мен ауылдардағы пункттерде 2021-дің 1 қаңтарынан бастап жарғылық капитал 50 миллионнан кем болмауы шарт. Ұлттық банк өкілдерінің айтуынша, бұл мәжбүрлі шара, өйткені кей айырбастау бекеттерінің басшылары банктен алған ақшаны өзге мақсатқа жұмсап жіберетін көрінеді. Ал азамат ақша айырбастауға келгенде қаржы жоқ деп қайтарып жібереді екен. Осының салдарынан халық тағы да негізсіз дүрлігеді. Саят Ермек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Өңірде құрылыс қарқын артқан. 2019 жыл бойынша өсім 8%-ті құрап отыр. Баспана, әлеуметтік және ауыл шаруашылығы нысандарын тұрғызуға өткен жылы 87 миллиард теңге жұмсалыпты. Құрылыс жұмыстарын көбіне жеке меншік компаниялар жүргізеді екен. Өткен 12 айдың ішінде олар облыс бойынша 1200-ге жуық ғимарат салған. 1100-дейі тұрғын жайлар. Былтыр халыққа қолданысқа берілген баспаналардың жалпы ауданы 250 мың шаршы метрді құраған. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 15%-ға көп. Өзгеде жаңалықтарға тоқталамыз. Волонтердің төс белгісі мен төл құжаты жоқ, бірақ егіс жасаймын деген ниеті бар. Ардагерлер кеңесінің мүшелері жаңа еріктілер қозғалысын құрды. Ұйымға құрметті еңбек демалысында қол қусырып отырмай, қоғамға пайдасын тегізгісі келетін жандар мүшелік етуде. Белсенді зейнеткерлер 17 бағыт бойынша жұмыс істемек. Тақырыпты әріптесім сабақтасын. Кешегі Тимур және оның командасы бүгінгі еріктілер, залға зейнеттегі педагогтар, спортшылар мен денсаулық сақтау саласының мамандары жиылған. Бұл жандар бала кезінен өзгеге көмек қолын созып, қоғамдық шараларға атсалысқан, қандарына әбден сіңген белсенділік құрметті еңбек демалысында да қол қусырып отырғызбайды. Сондықтан ардагерлер кеңесінің жанында жаңа волонтерлік ұйым құрылды. Среди ветеранов, среди именно пенсионеров. Зейнеткерлер еңбек демалысына шыққаннан кейін 4 қабырғаға қамалып отырғылары келмейді.
дейді. Қариялар қоғамдық шараларға барынша ат салысады. Еріктілер жылы болған соң біз өзіміздің волонтерлік үйімімізді құруды шештік. Қаламен барлық аудандарды қамтитын боламыз. Қолдан келетін көмегімізді аямаймыз. Волонтерлер дегенде көз алдымызға қолдарына күрек ұстап, қар күреп жүрген бозбалалар, су тасып жүрген жігіттер мен жағажайды қоқыстан тазалайтын жастар келеді. Ал қарияларды еріктілер рөлінде елестету қиындау сияқты. Бірақ мұндай жандар біздің өңірде жетерлік. Мәселен, жуырда ғана арнамыздан 71 жастағы Юрий Краснопер туралы бейнематериал көрсеткен едік. Бескөл ауылының тұрғыны жерлестеріне арнап, ұзындығы 150 метрге жуықтайтын сырғанақ жасады. Ол мұз төбешікті осымен 3 жыл қатарынан құруда. Өзі де рыза, келушілер де алғыстарын жаудыруда. Бір мысал, Жамбыл ауданының тұрғыны Александр Фролов азамат өз ауылы мен көрші селолардан кезінде Ұлы Отан соғысына аттанған жауынгерлердің есімдерін жаңғыртуда. Зейнеттегі қария бұл іске бақандай 10 жылын арнапты. Осы аралықта 3000 майдангер туралы ақпарат жинаған. Үлгі қылатын белсенділердің қатары көп ақ. Оларда волонтердің төсбелгісі мен төлқұжаты жоқ. Камера алдында сөйлеп халыққа танымал болу дегенді де мақсат етпейді. Бастысы қоғамға пайдалы іс жасау. Алдағы уақытта қатарларына Сәуле Білялова да қосылады. Ардагер ұстаз 40 жыл бойы орыс тілі мен әдебиетінен сабақ берген. Қазір зейнетте болса да, бұл істі жалғастыруға дайынмын дейді. 40 жыл мектепте жұмыс жасағасын, орыс тілінің маманы болғасын, қолымнан дәл қазіргі моментте қолымнан келетін балаларға көмек. УБТ-ға дайындалғанда балаларға мен көмек көрсете аламын. Репетиторство қазір қымбат қой. Оқытуымды, конечно, тегін. Балалардың рахметін естісем, ата-аналар риза болса, балаларымыз емтиханнан сол керекті балдарын албатса, рахметін жаудырбатса, одан басқа маған ешқандай ақы керек жоқ. Осылай Сәуле Білялова еріктілер қозғалысының білім интеллект саласында еңбектенбек. Жалпы ел волонтерлерінде жолға қойылған 7 бағыт бар. Медицина, экология, спорт, әлеуметтік жұмыс, медиа мен туризм. Ал солтүстік қазақстандықтар болса осы жетеуімен шектелмей, 17-сін бірақ қолға алмақ. Нәтижесі көп күттірмейді деп сендірді еріктілер. Эльмира Сәдуақасова, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна. Үшінші топтағы мүгедек жан Валентина Смоглюкова тозығы жеткен үйде тұрады. Нысанның қабырғалары опырылып, шатыры тесілген. Алайда одан басқа барар жер жоқ. Ал баспана кезегінде 4303 болып тұр екен. Жалғыз баста ананың мүшкіл халін естіген ерікті жастар шамалары келгенше көмек көрсетті. Отынын жеткізді, суын тасып, есік алдын қардан тазалап берді. 61 жастағы Валентина Смоглюкова өмір бойы жалғыз өзі тұрады. Кезінде Мағжан Жұмабаев ауданында өмір сүрген, кейін қалаға көшуге мәжбүр болыпты. Жалғыз қызы Даша туа бітті жүйке жүйесінің дертіне шалдыққан. Қазір 31-де 24 жыл бойы Петропавлдағы мүгедектер интернатында тұрып келеді. Я разбилась, и вот на нервной почве мне отказали ноги. Денсаулығым жиі сыр берет. Ауданан жету үшін біраз уақыт кетет. Қызымның хал жағдайын біліп тұру үшін 11 жыл бұрын қалаға көшіп келуіме тура келді. Бастапқыда жұмыс деп нәпақа таптым. Кейін жүре алмай қалдым. Үшінші топтаға мүгедекпін. Валентина Михайловна бір бөлмелі, аядай ғана үйде тұрады. Оның өзінде қабырғалары қисайып, төбесі тесіліп біткендіктен ызылдап үздіксіз жел соғады. Баспананы тозығы жеткен пештің көмегімен жылытуға тырысқанмен одан пайда жоқ. Қарияның үйді қалыпқа келтіруге қаражаты жетпейді. Мемлекеттен берілетін зейнетақының жартысын банктен алған несиесін төлеуге жұмсайды, ал қалғаны күн көрісінен артылмайды. Пенсия маленькая. Ай сайын мемлекеттен 60 мың теңгедей зейнетақы аламын. Оның 13 мыңын несиемді төлеуге жұмсаймын. Денсаулығым жиі сыр бергендіктен қымбат дәрі-дәрмектерді сатып алуға тура келеді. Қалған ақшаны күн көрісіме жұмсаймын. Жұмыла көтерген жүк жеңіл деп тегін айтпаса керек дана халқымыз. Мұқтаж жандарға көмек қолын созуды жастар парыз санайды. Асқар Шәріповтың жасы 16-да. Жасөспірімнің еріктілер қатарында жүргеніне бір жылдан астам уақыт өтіпті. Тағдыр тауқыметін тартып жүрген ана жайлы осыдан 2 ай бұрын естіген көрінеді. Содан бері қолы босай қалса, бірден осында келіп, су мен отынын тасып, баспана маңын қардан тазалап береді. Қарттар мен мүгедек жандарға көмек қолын созуды міндетім деп санаймын. Аптасына бір рет өз еркіммен келіп, қолғабыс етіп кетемін. Бұл жолы еріктілер болып, өзіміз азынаулақ ақша жинап, отынын алып бердік. Бізге алғыс айтып, ризашылығын білдірді. Айта кеткен жөн, еріктілер қаражат жинап, Валентина Смоглюкованың несиесін
мәселесін жауап беруді жоспарлап отыр. Ол үшін өздерінің арнай сайттарында акция ұйымдастырмақшы. Ал көмек қолын созуға ниетті жандар қаладағы Жасотан жастар қанатының кеңсесіне жүгіне алады. Маржан Қасымбек, Қазыбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Ағылшын тілін тереңірек меңгеру. Петропавлда осындай мақсатпен әрі тегін өткізілетін халықаралық жоба қолға алынды. Оқуға ынталы азаматтар іріктелді. Енді қатысушылар өз араларында қызықты тақырыптарға пікір талас өткізіп, жаңа ортада өз ойын еркін білдірудің қыр-сырын үйренбек. Дәріс тыңдаушыларға жергілікті университеттің тәжірибелі оқытушылары сабақ береді. Студенттер, магистранттар мен ағылшын, биология, химия пәндерінің ұстаздары. Курсқа қатысушылардың жасы мен қызметі әртүрлі. Шет тілін білу деңгейлері де өзге шегелет. Бірақ барлығын бір мақсат біріктіреді. Олар келешекте кез келген ортада өз пікірін кеңірек, еркін білдіргісі келет. Дәріс барысында белгілі бір мәтінді жаттаудың қажеті жоқ. Тыңдаушылар қоғамда болып жатқан өзгерістерге көз жүгіртіп, өзара талқыға салады. Каждую неделю мы будем встречаться. Дәрістер тегін, аптасына 50 минуттан 2 рет өтеді. Бір сабақ университетте ұйымдастырылады. Ал келесісінде облыстық кітапханада бас қосамыз. Эльвира Лютова Назарбаев зияткерлік мектебінде ағылшын тілінен сабақ береді. Оның шет тілін меңгеруі сібір, яғни жоғары деңгейде. Бірақ соның өзінде білімін одан бетер жетілдіргісі келеді. Конкурсына отбор. Курстарға қатысу үшін іріктеу кезеңінен өттік. Бірінші өзіміз туралы сауалнама толтырып, дәрісте не күтетініміз жайлы пікір жаздық. Ал келесі кезеңді ұйымдастырушылармен сұхбат құрдық. Барлығы ағылшын тілінде өтті. Халықаралық жобаға қатысуға әуелде 48 адам ниет білдірген екен, бірақ іріктеу кезеңнен 24-ті ғана өтіпті. Оқыту курстары сәуірдің 30-ына дейін жалғасады. Соңында тыңдаушыларға тиісті сертификат беріледі. Ақтолқын Солтанхан қызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгін жаңа жыл мейрамына орай қойылған шыршалар алынып тасталды. Яғни араға 20 күннен аса уақыт салып Петропавлдың орталық алаңы мен қалалық әкімдік маңындағы жасыл желек алынды. Мерекенің басты сәні желтоқсан айының соңында орнатылған болатын. Содан бері айналаға ерекше көрік беріп тұрды. Айта кетейік, биылда облысымызда жаңа жылды тойлауға бюджеттен ақша бөлінбеді. Барлығы кәсіпкерлер берген қаржыға тындырылды. Яғни сәулеттік мүсіндер, аққалалар бизнесмендердің қаражатына тындырылды. Осы орайда қалалық әкімдік өкілдерінің тұрғындарға айтары бар. Так как Новый год уже закончился, ведется демонтаж двух елок. Жаңа жыл мерекесі өтті. Соған байланысты қаламыздағы екі шыршаны алып тастап жатырмыз. Тек шыршалар ғана алынады. Сәулеттік мүсіндер мен сырғанақтар сол қалпында қалады. Олар қар ерігенше тұрады. Сондықтан адамдар орталыққа келіп, уақыттарын қызықты әрі тиімді өткізе алады. Хабарымызда спорт жаңалығымен аяқтаймыз. Қызылжар футбол клубы кезекті маусымға дайындалып жатыр. Бүгінде аяқ топ шеберлері Түркия елінде оқу жаттығу жиындарын өткізуде. Дайындық барысында жергілікті жігіттер бірнеше жолдастық кездесу өткізіп үлгерді. Өкінішке қарай олар венгриялық және болгариялық құрамаларға есе жіберді. Ал кеше спортшылар украиналық Мариуполь командасымен тең түсті. Матч 1-1 есемен аяқталды. Терескеліктер сапынан қаралымда жүрген ойыншы көзге түсті. Әзірге гол авторының аты белгісіз. Бүгін петропавлдықтар Түркіменстандық Ахалмен бәсекеге түседі. Айта кетейік, футболдан Қазақстан премьер-лигасы наурыз айында басталады. Солтүстік қазақстандық ұжым алғашқы кездесулерін жетісі күні сырт алаңда өткізеді. Жерлестеріміз елордада былтырғы чемпион Астана командасымен күш сынаспақ. Құрметті көрермен, бүгінге айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.